Hey, сәлем достар, сіздермен бірге мен Адикон. Бүгін біз әдеттегідей Roblox ойнайтын боламыз. Robloxта қараңыздар, бір үй салайын деп жатырмын. Короче, мен осындай бір жер сатып алдым да, осындай жолын жасап қойыппын. Уж білмеймін қандай болатынын. Қараңыздар, төбеде басқа адамдар да үй, короче, үй салатын не ғой. Қарасаңыздар, мә, ана таудың басына әдемі жерден алыпты, иә. Маған басқа жерден бері жүрген ау. Менің қасымда ешкім тұрмайды, ана төбеде тұрады бәрі. Мына қара, қайсы? О, свет дейді, 100 доллар, жаңа 1000 доллар бір жақтан бері жетті маған. О, уже бастап кеттік па неменен? Ау, стенасы жоқ, есігі бар. Ох, мына қара есікті. Әдемі үй болатын сияқты ғой. Достар, видео бастамастан бұрын арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Осындай әдемі үй барлықтарыңызға жұғысты болсын. Мынау біткен соң көреміз. Мынау әдемі болып бара жатыр ғой. Уже басталып кетті ма деп қоямын ғой. Көрсе, мына есігі қуатын адам істеген ба, бәле? Қара, мына қуып тұр ғой есігі. Еще ақшаңа секундына қанша? Ана астында тұр, мына жерде 13 доллар секундына түседі. Рахат қой 13 доллар деген. Так, 1 долларың 500 теңге болса, примерно 10 доллар 5000, примерно 6000, 6,5 теңге әшейін қалтаңа түсіп тұрады. Рахат қой. Мынау не? 0 доллар, керек емес. Қайсы машина бар дей ме? О, тегін машина бар екен. Машина болса болады ма? Мына жерде қайсы көрейік? Мә, 2 миллион дейді. БМВ бар екен. Ей, Феррари бар ма? Корвет, Порше бар екен, Ниссан, Макларен дей ма, Тесла бар, Гелик бар. Аламыз ғой бұйырса бәрін. Додж. Мә, Бугатти 80 миллион дейді, 150 миллион дейді. Осының астына түспей ақ қояйық. Мына жақта машина бар ма басқа? О, бесплатно деген бар екен. Қайсы машина куплена дейді? Охо, тегін машина алып алдым. Қайсы мынау? Сырт, ей, өтірік қой мынау енді тегін болған соң. Ей, міне, бәсе, қайсы? Өзіміз айдайын өде. Міне, ей, кет бар. О, әдемі екен, иә. Е, мынауын басайын деп тұр ғой. Тек кетті. Үу, не істеймін мен? Үй салып кеттім ғой. Осы машинада түнеп жатпаймын ба? Мынаны қайтадан сатып, сосын қайтадан тегінге алып, сөйтіп перекупщик болып кетсең. Мынау рахат жүреді екен, иә, бірақ жүрмейді екен ғой. 40 біді. Охо, столб соқтым қой. Үйімді сап алайын. Пошта маған неше ақша түсті? Шық мынадан, жүрмейтін машина. О, 2000 доллар бар, 4000 бар. Болды ғой, әшейін бітіреміз ғой мынаны. Мә, мынаны қара, не дейді мынау? Мынаны қара, аяққа кетіп жатыр ғой. Мына жердің бәрі біздікі емес та енді. Мә, мынау кетіп бара жатыр ғой. Аяққа свет аламыз, жол аламыз. Кетіп бара жатыр ғой. Ана жақ самайтын болдық па? Мына қара, земля дейді. Ары қарай тағы төсеп жатырық. Мына жаққа кетіп бара жатыр. Айдаладан бір шықтық, ақша да табылды, дымға жетпей қалды. Іште сол жақтан не мынау? О, мега особняк дейді, 3 ақ пайыз дейді. Мына жақта тропический дом, мега яхта дейді. Немене, яхтаға үй саламыз бір біле екен. 3 ақ пайыз ғой мынаның өзі. Е, сонда былайынан дәу төрт бұрыш болайын деп тұр ғой, иә. Төрт бұрыш үй емес ау мынау. Мынай байлар тұрады. Мына үй бітіремін дегенше неше ақша кетеді екен? Миллион, миллиард, миллиард доллар кетейін деп тұрған сияқты маған. Есігі қуып жатыр екен бірақ. Аяққа салайық. Мына қара, аюды. О, окно дейді. Осындай үйлерді салайық та. Не мынау? Басталмай жатыр. Не алып жатсың мына бәле? О, міне, неше тұрады әр окносын бөлек бөлек сатып алады екен. Қара, аю басына шықмағансың ба? Өйтіп шығасыңдар да, кіре берсін. Өзі мынандай болып жатыр. Біткен соң қандай болады екен? Мына машинаны қара. Мына қырғын дәу болатын сияқты ғой. Мә, мынаны қара. Мынаны қара, мынаның өзі бір бәле жабыстырдық қой. Е, өйт қымбат мынаның бәрі. Кетіп жатыр ғой мынау. Мә, бір зат алсаң мың зат шыға ма не? Стена салайық, стена. Дәуіп кетті ғой мынау. Мынау гараж ау деймін, иә? Гараж, гараж. Білдім ғой. Мә, алдынан әдемі болып көрініп жатыр уже. Шамалы түрі беріп, не болып қалды, иә, не болса да бітпесе де. Мынау точно бір видеода бітіре алмаймыз ау. 2-3 бөлімге бөлінетін сияқты ғой. Кәдімгідей. Әйтпесе бітіре алмаймын мен. Гаражный дверь дейді. Мына да есігін қойып қояйық. Кеттік. Не счетчик дей ме? Шкаф аламыз, о. Кухня болып кетті ме? Не болып кетті? Гараж ба, кухня ма? Дәу болатын сияқты ғой мынау. Бүгін бітіре алмаймыз точно, достар. Біткен соң қандай болады екен? Маған сол қызық болып тұр. Бітіреміз бе өзі? Бітіре аламыз ба? Өле, не шығып кетті екен? Мына жаққа да дәл сондай шкаф. Потолок. Ой, ақша жетпейді. Не покраска дейді. О, не дейді? Бір бәле 40 доллар секундына қосып беремін дейді. Ой, құрсын, оған донатымыз жоқ. Кетейік желіп. Тым ақшаңыз жоқ. Екі зат аласың, бітіп қалады ақша. Екі зат аласың. Жинап тұрайық енді. Мен ар жаққа бір барып келейін ал. Бір жиналып қалатын деп ойлап тұрмын. Мына төбеге қалай шығады? Мынаның үйлерін көрсең олардың. Біздікі неге осындай үстіден салмайды? Или басқаша үй ма бұлар? Мына машина шықпайды да ғой. Жаяу қатты жүремін ғой мен мынаның қасында. Мына үйді қара. Давай, шық. Машинам тұра тұрсын. Мә, мына үйді қара. Төбесінде вертолет бар ма еще? Еще водопад бар ма? Мә, мына үйді салу үшін. Бізде дым жоқ, құрсын, мынаны точно бітіреміз да, мынандай болу керек па сондай үй емес? Мә, зор, неше этаж мынау? 1, 2, 3, 4, 5 этаж бар, бәле ғой мынау. Құрсын, машинаңды ал да. Кішкентай машинамен ұят болып қалды ғой мынандай жерде жүрген. Өзіміздің құрсын кішкентай лашық сияқты үйімізге барайық. Әлі бітпеген бірақ. Мынау бұрылмайтын да екен машина. Сосын тоқта. О, 9000 жиналыпты. Кеттік. Енді жетпесе бермеймін. Жетпей қалып жүрмесін сонда. Ох, қап-қара свет. Қайсы? Мә, мынаны қара. Мә, мына өзінің бөлек бір не стилі бар ғой. Мынаны қара. Свет, қайсы қандай светтер? Мә, күшті ғой. Не, буш дейді. Ох. Біле салдым буш дейтін. Гаражын, гаражымның ішін бітіріп алдым. Әлі есіктерін аяқ қаңырап отыр. Стена салайық. О, міне стол дейді. Мебель алған несі? Адам ішін бітіріп алмай ма? Жаңбыр жауса мынаның бәрі кетейін деп тұр ғой. Лампа алайық. Болды, бітті. Осы жерде светін жағып қойып, мына диванға отырып алып, мына отырасың. Сөйтіп ана столға шайыңды ішіп отыра бересің деп тұр ғой. Жататын кезде диван көтеріп алып, гаражға жата салатын сияқтысың ғой. Бүйтіп барып, светі бар гараждың, болды ғой, гаражға жата бересің. Есігі бар еще. Есігі білмеймін қай жаққа кеткен, жап артығын. Болды, осы жерге диван қойып алып жата бересің. Бітпейді мынау точно. Біткен соң қандай болады екен? Вот, ақша тез жинап бастап жатыр. 53 доллар секундына дейді. Жақсы. Так. Достар, айтпақшыдай, біздің каналда 3000 подписчикке аз-ақ қалды. Соны тез-тез жеткізіп тастайықшы. Қанша? 50 ақ подписчик қалды ма, бір бәле? 60 па? Ей, жоқ, 50 ал деймін. Сондай ақ подписчик қалды. Мә, мынаны қара, бір бәле беріп жіберді маған. Соны тез-тез жеткізіп тастаңыздар, сіздерді білемін. Ой, дым болмайды ғой 50 адам деген. Тез-тез жеткізіп тастайсыздар деген ойдамын. Мә, мына светті қара. Әдемі болды. Мына ішке қона салатын болып тұр ғой. Ұзын диван. Қарасай, бәріне отыруға болады. Еще камин бар. Стенаға ақша ішпейді, пол дейді. Мә, кетіп жатыр ғой мынау. Мына аяққа кетіп бара жатыр. Ойбай. Әлі жүгіріп бара жатыр қой. Үйден шығамын дегенше бірталай уақыт шығатын сияқты маған. Неше доллар? О, 8000. 63 доллар секундына жиналады екен. Жақсы, жақсы, тез жиналып жатыр. Стеналар қымбат екен, мына арзандарынан істеу керек те. Міне, немене екі есік қойып еді? Соншама ақшаң көп па, не? Бітіре алмай жатсың ғой, қалай ақшаң көп болса бітірмейсің бе? Вот. Диван қойып алайық. Неменеге диван қоя береді бұл? Айналып келіп диван қоя береді. Стена қойса, стена. О, міне. Ақшаң бітті. Қайтасың. Ақшаны жинап тұрамыз ба, не істейміз? Ойбай, не болып кетті? Уф, енді осы. Онда, достар, давай, менің ақшам 100 мың доллар болғанда, бірақ не қосам видеоны, или 50 мың доллар болсын, құрсын, ұзақ көрмей қалатын шығарсыңдар. 50 мың доллар болғанда қосамын, достар. Жу шу. Йоу, міне, достар, түн батып кетті ғой. 50 мың доллар жинайын дегенше, қара, 51 мың даже. Түн батып кеткенше мына жақта светіміз жоқ, дымымыз жоқ болып қалдық қой. Бәле алу керек еді мына жерден, қымбат, қымбат. Вот, ақша бар енді. Ковер алайық. Мына жерге лампа алу керек екен. О, достар, зорға жинағансың ғой 50 мың долларға. Жинаймын дегенше түн батып, бұл таң атайын деп жатыр ма, бір болып кетті ғой. Қара, о, суреттер екеуі бірдей екен ғой, бірақ бағасы әртүрлі. Мына жақтан есік, мына жақтан бір бәлелер қосып жатыр, әйтеуір қосылып жатыр. Не салып жатқанымды адам түсінбейді. Мына жақта бір бәле бар екен, қалып кетіпті. Вот. Бұл туалет ау деймін, достар, иә, раковина дейді, иә, ванный. О, зеркало. Мә, әдемі ғой бұл. Айс, өлә, өшір, өшір, су кетеді, су кетеді. Қалай өшіреді мынаны? Жынды, өшір, өшір, жынды, өшірсін. Ой, жынды, өшір. Ух, зорға өшірдік қой. Жынды екен. Свет қояйық. Қайсы? Мә, зор болды ғой, кәдімгідей әдемі болды ғой. Не дейді мынау? Счетчик дейді, стол дейді. Мынандай қоямыз. Мә, мынау не бәле? Бір бәле болайын деп тұр ма? Свет қояйықшы. Мә, жарқырады, әдемі болды. Міне, свет болмаса болмайды екен ғой. Қап қараңғыда өмір сүріп жатқан адам ұқсап болдық қой. Әлі 20 мың бар, рахат екен ғой. Мынаны қара, свет. Тағы диван, стена, диван, стена, тағы диван, камин дейді. О, лампа, ковер. Мынау не? Лестница дейді. Ей, кетіп бара жатырық па төбеге? О, екінші этаж. Мынаны қара. Былай қоямыз стена. Стул дейді. Стул. Стул, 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 стул. Ой, жетпей қалды. Демде бітіп қала салдым ба дедім ғой. Водопад дей ма, как көреміз. Ақша неше жиналыпты менде? 33 000 жиналыпты ғой. Жетеді мынау. Тағы біраз жиналыпты ғой. Енді тағы екінші этажға кетіп қалдық. Бірінші этаж бітті ма өзі? Екінші этаж бітпеді даже. Стулдарды бітіріп тастамасақ, ақшаның бәрін осылар ұстап тұр ма, бөлек. Не мынау? Свет қояйық. Ох, әдемі болды. Ауада ұшып тұрған. Водопад қояйықшы. Ух, зор болды. Вай, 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 мост дейді әлі. Мына жаққа не керек? Стена керек, әрине. Колонны дейді. О, міне. Енді шамалы виді кірді. Қайсы водопадты, мә, ағып жатыр ғой кәдімгідей. Көпірді айтса, үстінен өткен. Крышаны жабайық. Свет қоямыз оған. Мә, әдемі болды ғой мынау. Зор сап жатыр әйтеуір, не болса да. Мә, мынаны қара. Не салатынын білмей қалдым ғой, ковер қояйық. Окна дейді. Қайсы, мынаны қояйық. О, мынаған жатамыз ғой да. Уф, өйстіп жатамыз. Күнге қыздырынып. Окна дейді. О, стена, стол, лампа. Значит, тесік па өзі? Әдемі болды, иә? Водопадтың үстінен. Қараңдар, водопадтан құлаймын. Бұ, әдемі екен мынау. Еще мына жаққа келіп, мына жаққа дейін тіреле ма? Мә, мына шет әдемі болды ғой енді. 30 000 жиналды. Қара, үйдің шамалы түрі кірді, иә? Түрі кіріп қалды ғой. Күшті болып қалды ғой. Бітпесе быт-шыт болып жатыр еді. Асты бітпеді бірақ, иә? Қайсы, көріп келейікші ме? Бітпеді ау осы. Астын бітіріп келу керек еді. Мына жақта да бар екен ғой, айтпақшы. О, забор дейді. Мыналарды салмаппын ғой, айтпақшы мен. О, ұмытып кеткен ғой. Мына жақта бір не ғой мынау? Аты не еді? Волейбол ма еді? Волейбол емес, тоқта. Не ғой атын? Свет қояйықшы. Сетка. Ей, аты не еді мынаның? Счет дейді. Бірде екі дейді. 0-0. Короче, ана ракеткамен ойнайтын бір бәле тұғын. Бірақ атын ұмытып қалдым. Боулинг дейді. Боулинг бар ма ана үйде? Улица для боулинг. Свет қойшы. Мә, мынаны қара. Мә, әдемі ғой мынау. Мына ойнауға болмай ма? Мынаны қара. Үйдің ішінде боулинг бар ғой. Статуя боулинг дейді. Боулингтің статуясы бар еще. Бірінші этаж полный бітті. Ендігі кезек екінші этажда. Бүгін бітпейді, айттым ғой, қарсы. Әлі екінші этаж бар. Бағана бес этаж бар, бір бәле болып тұрды ғана. Жұрттардың үйлерін көргенде. Мына жақта пол саламыз тағы. Стена. ТВ дейді. Телевизор ма? О. Ақшамыз жоқ. Бітті, ей. Дым ақша қалмады. Дымға жетпей қалды ғой. Мә, әйтеуір дымға жетпей қалады бір бәлесі. 43 000 ақшам бар. Осымен видеоны аяқтаймыз ғой деймін. Видео ұзақ, 20 минуттан асып бара жатыр. Сіздерге енді қысқалау болуы мүмкін шамалы. Бірақ маған ұзақ қой. Қысқартам ғой сіздерге, артық жерлерін қиып тастап. А так ұзақ отырмын ғой мен отқаныма. Жарты сағаттан асып кеткен. Түш. Оларды сатып тастайық, соңғы ақшам осы. Шетті бітіріп тастайын. Свет қойып. Әдемі болып мына шеті. Зор үй екен мынау. Еще бітпеген. Бітпегені мынандай, біткен кезде қандай болады екен? Лампа аламыз. Әдем. Этаж туалета дейді. 1000 доллар. Туалет сала береді екен бұлар. Астына жетпей жатыр ма? Бөлек бөлек стенамен еще бәрі. Мынаның бәрін тез тез алып тастау керек. Вот свет. Әдем. Есігін қойып қоямыз. Бітті ақша. Ал, достар, осымен видео аяқталды. Сіздермен бірге болған Айкон. Осындай бір күшті үй салдық, бірақ бітпеді мынау. Салғанда біткен жоқ. Егер осының жалғасын түсір десеңіздер, не арнаға тіркеліп, комментарий жазып кетіңіздер, жалғасын түсір, түсір деп. Сол кезде мына, может, екінші бөлімі шығады. Шығарам. Мына жалғастырамыз дәу қылып салады. Сіздермен бірге болған Аликон. Арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. 3000-ға тез тез жетейік. Давайте, достар, пока, чао.